Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Бүгін сіздермен бірге көбейту кестесін жылдам жаттауға үйренетін боламыз. Сондай ақ құрметті ата-аналар, бұл әдіс арқылы сіздерге балаларға үйретсеңіздер, балалар жылдам жаттап алады, сондай ақ балалардың ұсақ қол моторикасы да дамитын болады. Әсіресе бірінші, екінші сынып оқушылары үшін таптырмас әдіс. Ол үшін мысалы, тоғыз жердегі бірін қанша десе, мына бірінші тұрған саусақты бөгеміз. Осы бөгілген саусақтың оң жақ бетіндегі сандар бірліктерді құрайды. Біз көріп тұрғандарымыздай, тоғыз бірлік бар, олай болса жауабы тоғыз болады. Енді тоғыз жердегі екі қанша десе, екінші тұрған саусақты бөгеміз. Бөгілген саусақтың сол жағында ондықтар қатары бір он, ал оң жақ бетінде сегіз бірлік бар. Сонда жауап 18 болады. Келесі, тоғыз жерде үшін қанша десе, үшінші тұрған саусақты бөгеміз. Бөгілген саусақтың сол жақ бетінде екі ондық 20, он жақ бетінде жеті бірлік, жауап 27 болады. Тоғыз жерде төртім қанша, төртінші тұрған саусақты бөгемін. Сол жақ бетінде үш ондық 30, мына жағында алты бірлік, оң жағында, сонда жауап 36. Тоғыз жердегі бесім қанша, бесінші саусақты бөктім, төрт ондық 40, бес бірлік, жауап 45. Тоғыз жердегі алтым, алтыншы тұрған саусақты бөгемін, мына жақта 50, оң жағында 4, жауап 54 болады. Тоғыз жердегі жетім қанша, жетінші тұрған бармақты бөгеміз. Бөгілген бармақтың сол жақ бетінде 60, алты ондық, ал оң жақ бетінде 3 бірлік, жауап 63 болады. Тоғыз жердегі сегізім қанша, сегізінші тұрған бармақты бөгеміз. Жеті ондық 70, екі бірлік, сонда жауап 72. Тоғыз жердегі тоғызым қанша, тоғызыншы бармақты бөгеміз. Мына жағында 8 ондық 80, және бір бірлік, жауап 81. Тоғыз жердегі оным қанша десе, оныншы тұрған саусақты бөгеміз. Көріп тұрғандарыңыздай, 9 ондық 90, ал бөгілген саусақтың оң жағында сан жоқ, сонда жауап 90 болады екен. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Егер видео ұнаған болса, каналға тіркеліп, каналдың дамуына өз үлестеріңізді қосып, пікір жазып, басқа топтарға бөліссеңіздер, рахмет көп. Үйді қайталап істеп көріңіздер, құрметті ата-аналар және оқушылар. Сондай-ақ сіздер бұны тез жаттау арқылы ұсақ қол моторикалары да дамитын болады балалардың. Жақсы, сау болыңыздар.